Ертіс жайылымына су жіберіле бастағалы, өзенге ау салушылар көбейіп кетті. Бұл заңға қайшы әрине. Сол себепті өңірде әккі балықшылармен күрес шаралары күшейтіліп отыр. Кешенді жоспар аясында таза су айдыны акциясы басталды. Жауапты мекеме мамандары өзеннің бойын күл қоқыс пен браконьерлік аулардан тазартып жатыр. Күрес жұмыстарына балық инспекторларымен бірге әріптесім Ақмарал Есімханова да қатысып қайтты. Сергей Қайыркенов, Орман шаруашылығы және жануарлар әлемін қорғау аумақтық инспекциясының маманы. Осы катерді тізгінде браконьерлермен күресіп жүргеніне 15 жылдан асыпты. У каждого речника сердце болит, переживает за это дело. Балықшылардың мәдениеті төмен, қоқыс тастап, соңынан жинап кетуді білмейді. Олардың осындай әрекетін көріп, жүрегіміз ауырады. Браконьерлер тастаған қоқыс өзеннің түбінде жүздеген жылдар бойы жатуы мүмкін. Міне осындай груздар мен сеткілерін бекітеді. Осы грузда неде суда қалады кейіннен. Мусордың бір түрі. Инспекторлардың айтуынша, әккі балықшылар ауларын түнгі уақытта салады, сондықтан оларды қылмыс үстінде ұстау қиын. Былтыр акция барысында өзенен 16 тонна қоқыс шығарылып, осындай аулардың 14 шақырымы жойылған. Ертіс өңірінің су айдындарында балық аулауға тыйым салынған, дегенмен бұл ережені елемей жүргендердің қарасы қалың. Браконьерлер балық аулауда түрлі құралдарды пайдаланады. Олардың ең қауіптісі осындай аулар. Мәселен, инспекторлар бірнеше сағаттың ішінде осы құралдың 400-ге жуық метрін тапты. Қазір біз енді жан-жаққа жазып жатырмыз, Қытайдан мынандай сет әкелмесін деп, ауда болмайды деп, жабу керек деп. Но қалада да, мына дүкендерде ау сататын жерде де сонда да рейдтер өткіземіз. Облыста балық шаруашылығына қарасты 265 су қоймасы бар. Браконьерлердің заңсыз әрекеті бұл су айдындары үшін ортақ мәселе. Соңғы 5 жылда заңсыздықтар азайғанмен мәселе түбегейлі шешілген жоқ. Өзен төңірегіндегі мәселе осымен тыйылар емес. Соңғы күндері маса мен шыбын шіркей жұртшылықтың мазасын алған. Ғалымдар олау жұмыстары тиімділігін көрсетті деп жар салса да шағым азаяр емес. Күрес жұмыстары жергілікті билік тарапынан да күмән тудырды. Сондықтан дезинсекциялық шаралар күшейтілмек. Химиялық препарат арқылы бекет қоюымыз керек еді. Он жақ жағалауға қойып үлгердік, бірақ сол жағалау бізде адам аяғы баса алмағандықтан ол жерге тосқауылды қоя алмадық. Сол себептен осындай жағдайға куә болып отырмыз. Оны енді түбімен жоямыз деп айта алмаймыз. Бұл 3-4 күннің ішінде, яғни қалпына келет деп ойлаймын. Ғалымдар 20-ға жуық жерден су сынамаларын алған. Нәтижесінде 1 шаршы метрден 2200 дер нәсіл табылған. Ол аудан соң көрсеткіш 200-ге төмендеген. Бұл жұмыс тиімділігінің 90% дейді мамандар. Алдағы бірнеше күнде қан сорғыштардың таралуының екінші кезеңі басталмақ. Бұл жәндіктердің екінші легі қанатқа тұрады деген сөз. Жұмыс тиімділігін бермесе мердігерлерге де қаржы төленбейді. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, қорытынды жаңалықтар, Павлодар.